осы таңды жүйелі түрде қалай реттеуге болатын қысқаша, мүмкіндігінше қысқаша бөліскім келіп тұр сіздермен. Енді мынандай статистикалармен бөлсек. Америкалық статистика бойынша 89% адам ояна салып алғашқы 5 минуттың ішінде қолына телефонын алады екен, соткасын алады екен. 11% адам саналы түрде алмайтындар. Сіз қайсысының ішіндесіз? Опрос жасағандардың ішінде көбісі кем дегенде будильникті өшіру үшін қолыма аламын деп айтқан. Сондықтан бірінші мәселе таңымызды берекелірек еткіміз келсе, соткамызда будильник емес, сағат сатып алу. Менің үйімде 2 сағат бар. Тіпті 3 сағат бар, әркімнің өз будильнигі бар деген сияқты. Ең болмаса, таңертең будильник үшін сотканы қолымызға алмайық. Бұл бір. Екінші мәселе, адамдар орташа есеппен 10 минуттың ішінде кез келген хатқа жауап береді екен. Енді таңертең біздің сотка мәселе тақырыбын алатын болсақ, бұл былай. Бізге сотка бір жаңалық оқимыз ол жерден. 2 бізге келетін негатив, 3 шу. Енді таңымызды бұл үшеуінен аулақ ету үшін қандай бір методика қолдансақ болады?